Академиялық жазу курсының бірінші дәрісі тақырыбы курсқа кіріспе академиялық жазу және мәтін. Дәрістің жоспарындай сұрақтарды қамтиды. Курсқа кіріспе академиялық жазу ұғымы, академиялық жазудың құрылымы, ғылыми стиль, академиялық жазудың жанрлық алуан түрлілігі, академиялық мәтін және оның құраушы бөліктері, академиялық мәтінді бейнелеу. Біз шындығында күнделікті өмірде жазу біз үшін қиындық тудырмауы мүмкін. Хат жазу біреуге де. Дегенмен де студенттік кездерде ғылыми әдебиеттермен жұмыс жасау барысында, оқу барысында, іздену барысында біз белгілі бір ғалымдардың ойын өз сөзімізбен дұрыс баяндау кезінде қиындықтарға тап болып жатамыз. Әсіресе бұл студенттерге қатысты, яғни курстық жұмыстар жазу, рефераттар, баяндамалар жазу барысында студенттер осындай қиындықтарға, кедергілерге тап болып жатады. Міне, академиялық жазу пәнін енгізудің де негізгі мәні осында. Сондықтан да бізге академиялық жазу деп аталатын негіздерді үйренуге тура келеді. Олай болса, академиялық жазу деп отырғанымыз не? Бұл жаңадан енгізілген пән, және де бұған мынадай анықтама береді әдебиеттерде. Бұл академиялық жазу, бұл мәтінді құру құрылымының, баяндау стилінің, ғылыми әдебиетті рәсімдеудің жалпыға ортақ талаптарына бағына және белгілі бір ғылым саласындағы білімдерге сүйене отырып, жазбаша жұмыстарды, мысалы, эссе, баяндама, курстық жұмыс, шығармашылық жазу дағдыларын дамыту мүмкіндігі. Неден бастау керек? Тақырыпты таңдау және тұжырымдаудан ба, мәтіннің алғашқы жазбаларын жазудан ба, немесе автордың пікіріне өз көзқарасыңыз бар ма? Мәтін бойынша жұмыс процесін қалай ұйымдастыруға болады? Егер мәтінді баяндау бірден жүзеге аспай жатса, онда өзіңізді қатты сөкпеңіз. Әрқайсысы әркім осындай қателіктерден бастап жатады. Сондықтан да қалай бастау керек деген сұраққа жауап алу үшін біз әрі қарай осы академиялық жазудың құрылымымен танысайық. Академиялық жазудың құрылымына қатысты түрлі пікірлер айтылады. Соның ішінде Малашоновтың анықтамасы бойынша академиялық жазу қарапайымнан күрделіге принцип бойынша құрылу керек деп санайды. Яғни ұсақ элементтерден лексикалық және грамматикалық құрылымдардан ірілерге дейін, яғни ғылыми жұмыстар мен оларды таныстыру әдістері. Осы логикаға сәйкес ол 4 деңгейді белгілейді. Бірінші деңгей академиялық жазудың негізі. Ол келесі элементтерді қамтиды. Параграфтың құрылымдық элементтері, тезистер, аргументтер, параграфтарға рәсімдеу, жұмыс жобасы, мәтінді, сауатты рәсімдеу. Екінші деңгейде шағын жазбаны қамтитын реферат жұмыстар жатқызуға болады. Ол мынадай бөлімдерді қамтиды. Алдын ала жазу стратегиясы, баяндаманы қарау, аннотациялар мен кілтсөздер енгізу, негізгі форматтар, стильмен жұмыс, рәсімдеу ережелері. Осындай дағдыларды өтуіміз керек екен. Үшінші деңгейде журналдарға жариялауға қатысты. Яғни біз дайын, қандай да бір ғылыми ізденіс жұмыстарын жүргізетін болсақ, қандай да бір ғылыми тұжырымдар жасап, немесе ғылыми зерттеулерге талдау жасай отырып, қандай да бір тұжырымға ойға келетін болса, біз осы жұмысымызды журналға жариялауымызға болады. Бұл жағдайда қандай жұмыстар жүргізуі қажет? Ақпарат көздерін сыни бағалау, түзету, сарапшылардың пікірлері, материалдарға қойылатын талаптар, бағалау критерийлері, практикадан мысалдар, плагиат ұғымы. Әрі қарай 4-ші деңгейде жазбаша жұмыстың презентациясы, яғни бұл дайын жұмысты презентациялау, көпшіліктің алдында
таныстыру. Бұл үшін мынадай жұмыстарды білуіміз керек. Презентация құрылымы, көрерменнің назарын аудару тәсілдері, логикалық байламдар және өтулер, риторикалық тәсілдер, слайдтарды рәсімдеу ережелері, аудиториямен қарым-қатынас, сұрақтарға жауап беру. Яғни жалпы осылайша 4 деңгейді қамтитын академиялық жазу құрылымын мен танысты. Ғылыми стиль, академиялық жазудың жанрлық алуан түрлілігі. Жалпы өздеріңіз білетіндей ғылыми білімнің тұжырымдамалық аппараты бар, яғни санаттары. Оларды ауызша қолдана отырып, біз ғылыми сөйлеудің тасымалдаушысы боламыз. Мысалы, дәрістер оқу, конференциялар мен форумдарда сөйлеу кезінде біз ғылыми сөйлеу бұрылыстарын, сөздерді қолданамыз. Қауымдастыққа түсінікті тілде түсіндіреміз. Егер ғалым мақала монография жазса, ол да ғылыми стильді ұстанады. Ғылыми стильді ғылым және оқыту саласына қызмет көрсететін сөйлеу құралдарының жүйесі деп санау қабылданған. Ғылыми стильдің негізгі белгілері абстрактылық және жалпылау, нақты белгіленген логикалық, терминологиялық белгілерге негізделеді. Француз және поляк осы ретте физик ғалым, экспериментатор, педагог, қоғам қайраткері Мария Складовская Кюридің мынадай сөздерін айтуға болады ғылыми стильге қатысты. Мен ғылымның ұлы сұлулығына сенетіндердің қатарынанмын. Ғалым өз зертханасында маман ғана емес. Ол сондай ақ табиғат құбылыстарының алдында оны сиқырлы ертегі сияқты таң қалдыратын бала тәрізді. Біз басқаларға осы сезімдер туралы айта алуымыз керек. Біз барлық ғылыми прогресс механизмдерге, машиналарға, тісті берілістерге әкелдеді деген пікірмен келіспеуіміз керек. Әйткенмен олар да өзінше әдемі. Ауызша және жазбаша ғылыми сөйлеу анық, логикалық түрде құрылған, қатаң негізделген және дәлелді болу керек. Жоғары оқу орындарында оқып жүргенде студенттер осындай дағдылар мен білімдерге ие болу талаптарын сөзсіз қажет етеді. Олар семинар сабақтарын жазуға, баяндама жасауға, рефераттар жазуға және мамандық бойынша курстық жұмысты тапсыруға тиіс болады. Бұл ретте студенттің міндеті арнайы ғылыми білімді ғана емес, сонымен қатар өз ол жазбаша ғылыми сөйлеуге, яғни белгілі бір стильге ие екендігін. Сонымен ғылыми мәтіндер тапсырманың жанрлық ерекшеліктеріне сүйене отырып, ғылыми талаптарға сәйкес жазылады. Әдетте ғылыми стильдің жанрын үш жанрын белгілейді. Меншікті ғылыми жанр, ғылыми оқу жанры, ғылыми танымал ғылыми жанр. Меншікті ғылыми жанрдың өзі осындай жанрларды немесе зерттеу жұмыстарының түрлерін қамтиды. Баяндама, курстық жұмыс, реферат, дипломдық жұмыс, ғылыми мақала, диссертация, монография. Ғылыми стиль, рефераттар, тезистер, аннотациялар, рецензияларды құрастыру кезінде сығылумен сипатталады. Басқаша айтқанда, баяндаудың компрессивтілігі деп атайды. Яғни атақты көрнекті орыс жазушысы Чеховтың «краткость», «сестра», «таланта» деген сөзін осы жерде айтуға болады. Соның ішінде, мысалға, физика ғылымы, нақты ғылымдарға жатады, физика-математика ғылымдарды. Осы ғылымдарда көп баяндауды қажет етпейді. Нақты процестердің өтуін, яғни бұл жерде айтып тұр ғой, сығылумен сипатталады дейді, яғни нақты дәл беруді көздейді. Жалпы физика ғылымының өзі осындай тиянақтылықты, қысқалықты қажет ететін ғылым болып табылады. Академиялық мәтін және оның құраушы бөліктері дейді. Енді академиялық мәтінге келейік. Яғни академиялық мәтін дегеніміз не? Бұл ең алдымен ғылыми стильде жазылған, мазмұны арнайы ғылыми терминдер мен тілдік құралдар арқылы берілетін жалпылама байланысқан мәтін.
академиялық мәтінді талдау принциптері алтыға бөліп қарастыруға болады. Әрқайсына жеке тоқталу өтетін болсақ, бірінші принципі – ғылыми мәтін беру көлеміне, формасына байланысты, және ол үзінді болады ма, қандай да бір кітаптың тарауы, реферат, эссе түрінде болады ма, баяндама, немесе монография болады ма, тұтас келесі бөліктерден тұрады. Қандай болмасын, ірі болсын, үлкен бөлім болсын, кіші бөлім болсын, үлкен бөлім болсын, яғни не кіріспе, негізгі бөлім, қорытынды деген бөлімдерді қамтиды. Екінші принципі – академиялық мәтін негізгі терминдер мен ұғымдар көрсетілген мазмұн білімнен тұрады. Бұл яғни белгілі. Шынында да біз белгілі бір ғылымға қатысты өзінің терминдері болады. Осы мәтінді құру кезінде ғылыми терминдер мен ұғымдарды қолдана отырып, біз тиянақты түрде ойды жеткізе білуіміз керек. Үшінші, автордың идеясын бөліп көрсету керек. Яғни оның зерттелетін ғылыми проблема туралы көзқарасын анықтау. Бұл жерде не айтылып тұр? Яғни автордың идеясын, ойын сол күйінде бермей, осы ойға талдау жасай отыра, оның не туралы нақты қандай көзқараста екенін анықтап алып, оны мәтінге қосуға болады. Төртінші, мәтін бөліктерден тұратын болғандықтан, қандай да бір тұтас бөліктен тұратын тұтас жүйе болғандықтан, бұл бөліктерді мазмұнды баяндаудың логикалық реттілігімен байланысты болу керек. Тарихи еңбекте міндетті түрде оқиғалардың хронологиялық тәртібі сақталу керек. Әсіресе оқулықтарды және оқу басылымдарын жазу кезінде. Бесінші, ғылыми мәтінде көрсетілген оқиғалар мен құбылыстардың себеп-салдарлық байланыстарын түсінудің маңызы зор. Алтыншы, баяндаудың қорытынды немесе ғылыми ізденістерді қорытындылау түрінде аяқталуы. Бұл енді кез келген жұмыстың өзі қорытынды, кез келген жұмысқа қорытынды жазылады. Яғни соңында, жұмысты аяқтау соңында біз қандай да бір тұжырымға келеміз. Академиялық мәтінді рәсімдеу кезінде, енді біз айтып отырмыз да, мәтінді жазудың құрылымдарына тоқталып өттік, әрі қарай рәсімдеу. Осы рәсімдеу кезінде қалай оны рәсімдеуге болады деген сұрақтарға мынадай әдебиеттерде ойлар келтіріледі. Сонымен ұсынылған академиялық мәтінді талдау кезінде студент кіріспе сөздер және ойдың кейбір дерексіздігін баса көрсететін тіркестерді, мысалы, анық, сөзсіз, күмән жоқ деген сөздерді қолдануға болады. Құбылыстардың, оқиғалардың заңдылықтарын анықтау үшін етістік формуланы қолдануға болады. Автор санайды, ғалым дейді, экспериментші көрсетеді, немесе тізімге жол бермеу үшін авторлар сіз бірқатар авторлар деп санайды деген тіркесті қолдануыңызға болады. Көбінесе зерттеуші анықталмаған жеке нысандарды қолдану керек. Мысалы, айта кету керек, ескеру керек, ерекше атап өту керек деген сөздерді. Егер автор егжей-тегжейлі зерттелген объектіні талдаса, онда мүмкін толығырақ ашады, егжей-тегжейлі түсіндіреді, мұқият талдайды және тағы да басқаларды келтіруге болады. Физикалық эксперимент нәтижелерін талдау бізді келесілерге әкеледі деп жазуға болады мысалға. Қорытындыда сонымен осылайша деп қорытындылауға болады. Немесе бірінші жақтан айтуға болады. Яғни өзіңіздің тұрғыңыздан менің ойымша бұл осылай болу керек деген. Бұл жағдайда дәлелдеріңіз өте сенімді болуы керек. Академиялық мәтінде зерттеуді қорытындылау үшін кіріспе сөздер қолданылады.
Сал біріншіден, екіншіден, осылайша, сонымен деген сияқты сөздерді қолдануға болады. Жалпы академиялық жазу мәтін бойынша дәрісімізді қорытындылай келе, мынадай сұрақтарға да қойып отырмын. Яғни, академиялық жазу дегеніміз не? Жалпы, академиялық жазуға анықтама беріп кеттік. Оның бізге қажеттілігі, әсіресе студенттерге, білім алушыларға, оның қажеттілігі қанша деген сұрақтарға біз дәрісте айтып өттік. Түсініктемені. Әрі қарай академиялық жазу құрылымын неше деңгейге бөліп қарастырады дейді. Құрылымын. Ғылыми стильдің негізгі белгілері қандай? Яғни ғылыми стиль қандай да бір нақты белгілерді қажет етеді. Біз мысалға еркін жазба дейді ғой, еркін хат немесе мысалға досыңа болсын да, хат жазу барысында біз ғылыми стильді қолданбаймыз. Солай да, яғни кез келген жазбаның өзінің стилі болады. Мысалға әдеби стиль, тағы да басқа. Яғни ғылыми стилінде өзінің нақты бір белгілері болады. Так, ғылыми стилдің қанша жанры бар дейді? Сосын академиялық мәтін талдау қандай принциптерге негізделеді? Яғни талдау барысында, мәтінді талдау барысында біз 6 принципті атап өттік. Осы туралы сұрақтарды қойып отырмын. Әрі қарай дереккөздер әдебиеттерде көрсетілген. Көбінесе бұл жаңа Қазақстанның жоғары оқу орындарына жаңа енгізілген пән болғандықтан қазақ тілінде оқулықтар аз. Яғни орыс тілінен жақсы алуға болады. Немесе интернет ресурстарынан академиялық жазуға қатысты жұмыстарды алуға болады. Осымен бірінші дәрісіміз аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет.